Ай, аға. А? Жоқ, аға, не үшін ұрып жатсыз мені? Білмеймін ғой, ролик осы жерден басталып тұр ғой, басын білмей тұрмын ғой, неден басталғанын. Сен неменеге түсіріп тұрсың? Түсірме. Сенде не шықты? Менде домалақ. Менде үшбұрыш шықты. Үшбұрыш? Иә. Сенде не шықты? Мынау не машина? Мустанг қой. Ай, бля. Жігіттер, қайда баратсыңдар? Аға, біз жаңа жылдық еш жерде көрсетілмеген Қазақстандағы үздік болып тұрған Қалам фильмін көріп, Мустангты жеңіп алуға бара жатыр едік. Ей, киноны көру үшін мен арқылы өтпейсіңдер ғой. Просто плюс қалдырасыңдар осы посттың астына. Плюс қалдырғаныңыз үшін сіздер біздің фильмді жоғары качествода көре отырып, өз өздеріңізге Ford Mustang автокөлігін сыйлай аласыңдар. Одан басқа бізде PlayStation'дер, iPhone'дар, Dyson, MacBook сынды бағалы сыйлықтарымызды көрермендеріміздің арасында сыйлап жатырмыз. Жігіттер, сыйлықтар саны шектеулі, тез-тез өтіңдер. Қалай, өте берейік па? Құрметті біздің көрермендеріміз, біздің оқырмандарымыз, мок, біз қазір қайда келдік? Бүгін баршаңызды жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Арнайы сыйлықтарымыздың бірі Дайсонды алуға арнайы Мегаға келдік. Оригинал, уайымдамаңыздар. Бүгін енді бұны қыз баласы жеңіп алатын болса, өте қатты қуанышты болатын болады жаңа Дайсонмен. Егер ұлдар жеңіп алса, әйеліне, қызына немесе анасына сыйлыққа беретін болады. Сіздердің Дайсондарыңызды алуға келдік. Жаңа жылға дайындық қалай сосын? Жақсы болса реакция қалдырып кетіңіздер. Құрметті достар, официально Дайсонның дүкеніне келдік. Қазір сіздерге жаңа жылға өзіміз уәде еткендей екі бірдей Дайсонды сыйлыққа алатын боламыз. Біздің көрермендеріміз, қазір біз екі Dyson алып жатырмыз. Официальный платформамызға кіріп, киномызды көрген көрермендерімізге қазір сыйлайтын боламыз осы екі Dysonды. Будьте начеку дейсіңдер ғой орыстар, да? Дайын жүріңіздер. Сабағына салғырт қарайтын оқушыларды кім деп айтуға болады? Похушылар. Похушылар. Похушы. Көшеден бір кездейсоқ транспен танысып қалдыңыз. Не деп жауап бересіз? Транс ханыма қуаныштымын дейсіз. Ал қоғамдағы жағдайы жоқ көгілдірлерге не деп айтуға болады? Гейшара. Гейшара. Сен гейшарасың дейсіз. А балыққа қайта-қайта бара беретін адамды кім деп айтамыз? Балықшы. А, бұда өзгеріс жоқ. Жоқ, қалап түседі. Жай ғана балықшы. Балықшы. Басты сұрақ. 2024 жылдың жаңа жылдық көңіл күй сыйлайтын еш жерде көрсетілмеген үздік фильмі. Операция Қалам. Операция Қалам. Құрметті достар, фильмді дәл қазір көргіңіз келсе, осы посттың астына плюс қалдыра кетіңіз. Кіммен сөйлесіп кеттіңіз? Похушымен. Құрметті біздің көрермендеріміз, сіздердің қолдауларыңыздың арқасында біздің «Операция Қалам» атты жаңа жылдық фильміміз жарыққа шықты. Кинотеатрға бармай ақ, үйіңізден шықпай ақ, тоңбай одеялды жамылып алыңыз да, біздің фильмді көргеніңіз үшін мына тұрған желбезекті, яғни Форд Мустангты өз өзіңізге сыйлай аласыз. Иә, бұл фильмнің ерекшелігі еш жерде көрсетілмеген, яғни алғашқы болып өзіңіз көресіз. Және де, құрметті достар, біз өзіміздің көрермендерімізге деп мына Мустангтан бөлек көптеген сыйлықтар дайындадық. Оның құрамына екі iPhone кіреді және екі MacBook, екі PlayStation 5 және қыз келіншектерімізге арнап екі Dyson алдық және 50 адамға ақшалай сыйлықтар дайындадық. Құрметті достар, біз сыйлықтарды бүгіннен бастап табыстауды жөн көрдік. Яғни осы видеоны өзіңіздің историяңызға репост жасасаңыз, сол репост жасаған жандардың арасынан біз PlayStation 5-ті сыйға тартатын боламыз. Киноны, фильмді дәл қазір көргіңіз келсе, осы посттың астына ешқандай таңбасыз, жазбасыз құр плюс қалдыра кетіңіздер. Баршаңызды жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз! Добрый вечер, уважаемые казахстанцы. Ей. А. Ladies and gentlemen, Happy New Year, Ей. Қазақстан. Қазақша. Құрметті қазақстандықтар, сіздерді алдағы келіп жеткен 2025 жыл жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. 2025 еліміз үшін берекелі, табысты жыл болғай. Иә, 2024 жылы командамызбен көптеген жобалар түсірдік. Жылдың қорытындысы ретінде сіздерге жаңа жылдық көңіл күй сыйлау мақсатында «Қалам» фильмін жарыққа шығардық. Фильмнен бөлек сіздерге жаңа жылдық көптеген сыйлықтарымыз да бар. Дәл осы «Қалам» фильмін көргеніңіз үшін сіздерге Ford Mustang автокөлігін, одан бөлек Dyson, PlayStation 5, iPhone, MacBook және 100 адамға ақшалай сыйлықтарымыз бар. Киноны дәл қазір көргілеріңіз келсе, менің директіме плюс қалдыра кетіңіз. Жаңа жылдарыңызбен! Шекші. М? Шекші. Ой, мынау яблочный сок қой мынау. Бар ма тағы? Құрметті біздің көрермендеріміз, біздің «Операция Қалам» атты фильмімізді көріп отырып, менің артымда келе жатырған, өзім өз қолыммен сиқырлы қаламыммен салып алған желбезегімді бір көрерменіме, құдай қаласа, бұйырайын деп тұр. Киноны арнайы біздің өзіміздің официальный платформамыздан ғана көре аласыздар және біздің платформамыздан көргеніңіз үшін ғана осы желбезекті сіздер иемденулеріңіз мүмкін, бұйыртса. Киноны көргілеріңіз келсе, осы комментарийдің астына плюс қалдыра кетіңіз. Достар, біздің артымызда тұрған Мустанг автокөлігімен 10-ға жуық бағалы сыйлықтар және ақшалай сыйлықтарды біздің киномызды көргеніңіз үшін ғана сыйға тартуға дайынбыз. Киноны көру үшін жай ғана осы рилстің астына плюс қалдырып кетіңіз.